Сәлеметсіздер ме достар, менің арнама қош келдіңіздер. Сіздермен Айзада. Бүгін біз сіздермен бауырдан котлет немесе оладьи деп те атайды, бірге жасайтын боламыз. Ең алдымен бауырды ет тартқыштан өткіземіз немесе блендермен езіп алатын боламыз. Одан кейін үстінен дәміне қарай тұз саламыз, дәмдеуіштер саламыз, қызыл бұрыш болсын, қара бұрыш болсын, және аздаған ұн салып, ұнның үстінен міндетті түрде сәл ас содасын салуды ұмытпаңыздар. Сонда котлеттеріңіз көпсіп, көтеріліп пісетін болады. Ал енді осы заттардың барлығын біркелкі болғанша жақсылап араластырып аламыз. Толық мөлшерін видеоның астында описание бөлімінде қалдыратын боламын. Достар, менің арнамда тағы да бауырдан жасалған торттың да видеосы бар. Оны да описание бөлімінде ссылкасын қалдыратын боламын. Міндетті түрде кіріп көріп алыңыздар. Ал енді үстінен алдын ала ет тартқыштан өткізілген көкөністерді саламыз. Менде бұл жерде сәбіз, картоп және пияз. Барлығын жақсылап біркелкі масса болғанша араластыру қажет. Каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, лайк басып, видеома комментарий қалдыруларыңызды сұраймын. Сіздер менің каналымның алға жылжуына өз үлестеріңізді қосасыздар. Ал енді осы массамыздың үстінен бір жұмыртқамызды салып, оны да жақсылап араластыратын боламыз. Барлығы дайын болды. Енді табаға сұйық майымызды құйып, қыздыратын боламыз. Қызған табаға сиғанынша котлеттерімізді ас қасықтың көмегімен әдемілеп салып шығамыз. Котлеттеріміз тез қуырылады, сондықтан табадан алыс кетпеңіздер, және де екінші жағына аударып отырып, әдемі қызарғанша қуырып алыңыздар. Барлығын дәл осылай кезекпен қуырып аласыздар. Барлығын дәл осылай қуырып алдым. Ал енді дайын қуырылған котлеттерімді мен мантаваркада булайтын боламын. Өйткені ортасының піспей қалған жерлері болса піседі және котлеттегі артық май кететін болады. Сонда өте дәмді болып шығады. Мінекей котлеттеріміздің барлығы дайын болды. Міндетті түрде дәл осылай жасап көруге кеңес беремін. Өте дәмді болып шығады. Барлықтарыңызға ас болсын.